Саламатсыздар ма? Бүгінгі сабақтың тақырыбы көп айнымалы функциялардың жоғары ретті дербес туындылары. Яғни оның дербес туындылары біз давайте мына жерге формула ретінде жазып қояйық. Z 2 штрих XX немесе бұны былай жазуға болады. D квадрат X D квадрат Z dx квадрат. Екінші ретті y бойынша туындысы d квадрат y dy квадрат. Енді бұл жерде аралас туындысы болады. Z 2 штрих x y десек, оны былай жазамыз. d квадрат d квадрат z dx dy. Бұл тең болады z 2 штрих y x-қа. Бұны d квадрат z dy dx. Яғни бұл аралас туындылар. Яғни аралас туындылар бір-біріне тең. Енді бұған давайте мысал қарастырайық. Бірінші мысал, бізде есебіміз өзіміз шығарып жүрген азы 10-3-тің бірінші есептің асын қарастырайық. Бізде функция былай берілген. Z тең 3-1 түбірасты x квадрат плюс y квадраттың 3 дәрежесі. Бұны бізге ыңғайлы ашып алған жақсы. X квадрат плюс y квадраттың 2-ден 3 дәрежесі. Енді осының біз екінші ретті туындыларын табайық. Яғни ыңғайлы z штрих x табамыз. Бірінші x бойынша туындысын 3-1 2-ден 3 алдына түседі. X квадрат плюс y квадраттың 2-ден 3 дәрежесі минус 1. Және ішінің туындысы x бойынша туындысы. Енді на 3 пен на 3 қысқарады. Жерде 2-ден 1 x квадрат плюс y квадраттың 2-ден 1 дәрежесі. Мынаның x бойынша туындысы 2x-қа тең. Өйткені мынау y квадраттың туындысы ол 0-ге. Y деген тұрақты сан ретінде қарастырамыз. 2 қысқарып кетеді. Бұны жазатын болсақ, x көбейтілген, түбірасты x деп жазуға болады. X квадрат плюс y квадрат. Енді бұған u көбейтілген v-ның формуласын пайдалануға болады. Яғни мына жерге жазып қояйық. U көбейтілген v-ның туындысы. Яғни туындының қасиеті бойынша u штрих v, бәрі біледі оны, u v штрих. Енді екінші ретті туындысын табамыз. X бойынша. Бұны uv деп аламыз. X-тің туындысы ол 1-ге тең. 1 көбейту. X квадрат плюс y квадрат плюс x. Енді мұнаның бірінші түбірін туындысын күрделі функция ретінде қарастырамыз. 1 бөлінген x квадрат плюс y квадрат. Енді ішінің туындысын табатын болсақ, y-тікі 0, x квадраттікі 2x. Мынау мен мынау қысқарады. Бұл кезде x квадрат плюс y квадрат плюс x бөлінген x квадрат плюс y квадрат. Енді ортақ бөлімге келтіреміз. Наған түбірасты x квадрат плюс y квадратты береміз. Ол түбір мен түбір қысқарады. То есть x квадрат плюс y квадрат. X квадрат плюс y квадрат. Бұл жерде x квадрат. На x пен көбейтілетін жерде бізде x квадрат қалады айтпақшы. На x біз көбейтуге ұмытып кеттік. X квадрат плюс y квадрат плюс x квадрат. Одан шығады 2x квадрат плюс y квадрат түбірасты x квадрат плюс y квадрат. Енді y бойынша туынды табатын болсақ, біз мына функциялар бірдей, ұқсастық бар, заңдылық бар. Z штрих y-ті біз сразу жаза саламыз.
z штрих y мынаған ұқсас, мына жерде x-тің орнында y болады. Y көбейтілген x квадрат плюс y квадрат. Ал z 2 штрих y ол мынаған ұқсас болады. X пен y-тің орындары ауысады. 2y квадрат плюс x квадрат турасты x квадрат плюс y квадрат. Енді біз аралас туындыны табайық. Осы жерге аралас туындысын тауып алайық. Мына жерге бөліп қояйық орын. Бәрі көрініп тұратындай. Бұл жерге бізге аралас туындысы z 2 штрих x y. Ол деген сөз, біз x бойынша туындысын таптық қой міне. Осыдан y бойынша табамыз. Бірақ бұл жерде біз uv деп алмаймыз. Өйткені x тұрақты сан. Бұл кезде x көбейтілген. Мынаның x бойынша, y бойынша туындысы бірінші түбірді табамыз. 1 бөлінген 2 түбір асты x квадрат плюс y квадрат. Енді y квадраттың туындысын табамыз. X квадраттық 0, бұныкі 2y. Өзі мынау мен мынау қысқарады. Өзде бізде x көбейтілген y түбір асты x квадрат плюс y квадрат. Ал енді z 2 штрих yx-ті табатын болсақ, ол біз y бойынша туынды таптық қой. Осыдан x бойынша туынды табамыз. Y тұрақты сан, оны жазамыз. Мынау тура сондай. 1 бөлінген 2 түбір асты x квадрат плюс y квадрат. Енді шын туындысы y бойынша ол x бойынша бұл 2x-қа тең. 2 мен 2 қысқарады, x y көбейтіледі. x y түбір асты x квадрат плюс y квадрат. Яғни біз байқағанымыздай, мына екеуі әрқашанда тең. Давайте тағы да бір мысал қарастырайық. Мына есепті қарайық, кішкене күрделілеу. В есебін қарастырайық. Z тең x синус y плюс косинус x. Енді осының дербес туындылары. Енді бұны белгілеуді біз басқаша қарастырайық. Бірінші dz dx деп қарайық. dz dx. Яғни бұл жерде біз uv-ға саламыз. uv-ның формуласын жаңа келтірдік. x-тің туындысы x советі синус y плюс косинус x-тікін өз совет жазамыз. Формула бойынша плюс x-ті совет жазамыз. Енді ішінікін x бойынша синус y-тікі 0, косинус x-тікі минус синус y. Енді бұл жерден x жақшаның алдына шығарып жіберейік. Жақшаның ішінде қарадым. Мына жерде синус x. X бойынша тауып отырмыз. Минус синус x. Сол кезде x-ті жақшаның алдына шығарып жібереміз. Синус y плюс косинус x минус синус x. Енді осыны d квадрат z екеуі запись бірдей. Кішкене өзгешелік болсын деп басқаша жаздым. Енді осыны кітаптарда кездессе түсінбей қалмай жатпас үшін тағы да uv-ға саламыз. x-тің туындысы советі x-нан қайталап жазамыз. Синус y плюс косинус x минус синус x. x-тікі советті жазамыз. x-тің өзі болады. Енді мынау ішінің x бойынша туынды синус y-тікі 0 болады, косинус x-тікі минус синус x, синус x-тікі косинус x, минус косинус x. Енді жақшаның алдына x шығарып жібереміз. Бізде жойылатындар бар ма? Косинус x пен минус косинус x жойылады. Сол кезде синус y минус 2 синус x. Бұл екінші ретті x бойынша дербес туындысы. Енді dz dy-ті қарайық. Ол мына функцияның y бойынша. Бұны бірақ uv деп таппаймыз. Өйткені бізде x тұрақты. x-тің совет жазамыз. Ішінің
y бойынша туындысын, синус y-тікі косинус y, косинус x-тікі 0 болады. Енді осының екінші реттік туындысын табайық. Y бойынша dy квадрат. X-тікі тиіспейміз, ax, ал косинус y-тікі минус синус y. Енді давайте аралас туындыларын табайық. d квадрат z бірінші dx dy. Ол дегеніміз x бойынша туындысы мынау ғой. X бойынша туынды. Осының y бойынша, бірақ бұл жерде u деп таппаймыз. Өйткені x тұрақты. X-тің өзі совет жазылады. Мына ішінің y бойынша туындысы синус y-тікі косинус y-ға тең. Өзі шығады бұл ax көбейтілген косинус y. Енді d квадрат z dy dx-ті табайық. Бұл бірінші y бойынша туындысын қарап алайық. Давайте қызылмен белгілеп қояйық. Y бойынша туындысы бізде мынау. Осының x бойынша туындысы. Онда косинус y тұрақты сан ретінде қарастырамыз. X-тің туындысы x. Не байқадыңдар? Екеуі бір-біріне тең. Яғни екінші ретті дербес туындыларды осылай есептейсіздер.